Келесі кезекте кең дала төсінде ару қыздар мен сері жігіттер қызығу ойынын сәтті бастады. Қызығу сайысы ат бәйгесіне ұласты. 18 шақырымға шапқан сәйгүліктер аламаны алқалы әлеуметтің айызын қандырып, делебесін қоздырғандай. Кіл жүйрік бақ сынаған жарыста астаналық арғымақтар топ жарды. Адамды енді не болса, жетелейтін арман ғой. Негізі мақсат дейді ғой, арман алдыңа қойған. Сол енді бүгінгі тойда жақсы өтті, көңілден шықты. Енді екі атым да жүлделі болып, бірінші, екінші болып келді бүгін 18 шақырымнан. Таза қанды атпен түстік, ол да мықты жақсы ат екен. Бірақ енді дайындығымыз мүмкін жоғары болғандан ба, физикасы күшті болды. Түтіні түзу ұшқан Атамекен ауылындағы қандастарымыз жергілікті жерде шаруашылығын дөңгелетіп, игі бастамаларды қолға алып келеді. Соның айқын бір мысалы құт әкелген құрылтайды арқау еткен осы мерейтой. Қоныс тойын тойлап, құрылтайды ырыс құтқа балаған ағайынның ертеңнен күтер үміті мол.